Я прошу меня извинить, если я вольно или невольно кого-нибудь обидел. Извините, что я не могу посмотреть вам двумя глазами в ваших глазах. Мне было приятно с вами работать. Я всегда буду приятно думать о вас, неважно, что случилось. Прошу меня извинить. Kim жауапты? Сол адамдарын белгілейік. Экология болса экология, инспекция болса инспекция, жаңа әлеуметтік мәселелер бойынша жауапты адамдардың барлығын сол протоколға түсірейік. Сол протокол бойынша жұмыс жасайық. Одан кейін сол жұмыс тобының регламентін бекітейік. Сол жұмыс тобы қай уақытта жиналады? Сол уақытта ол азамат жұмыстан босатылу керек. Сол жұмыс тобының жұмысына қатысу керек. Ол жұмыс тобының тек қана жаңа қала әкімшілігінің атынан да мына құқық қорғау органдарынан да адамдар сол жұмыс тобына кіреді. Сондықтан осы мәселенің барлығын қағазға түсірейік. Келістік пе ағайын? Жақсы. Бүйтейік, енді бұл жерде әке, бұл жерде тұрып, бұл жерде тұрып мәселені шеше алмаймыз. Сондықтан жолына жауап келіскен бойынша осылай жұмыс жасайық ауырып бауырларым. Солай ма? Иә. Сөйтейік. Осы мен енді айлықты көтеру и лечебное пособие. Осыны шешсін бірінші кезекте. Енді айлық қозғалды ғой, ол жақсы. Лечебное пособие қозғалды ғой, ол да жақсы. Үшіншіден, Үшіншіден, осы заводта өздеріңіз тұрсыздар, міне қазір шаңды жұтып жатырсыздар, бағанан беріп тұрсыздар, күтіп тұрған кезде қақалып отырып, бүкіл заводты обслуживать ететін, бірақ вредность жоқ цехтер бар. 12 сағаттан жұмыс жасаймыз. Оларға вредность қайтарылсын. Оларға вредность қайтарылсын. Мысалға, рас, өйткені біз 5-ші цехқа да кіреміз, 7-ші цехқа да кіреміз, 1-ші цехқа да кіреміз. Біз барлық вредный цехтарды тоже обслуживать етеміз. Ол бар. Одан кейін біздің қатты құртатын нәрсе, біздің заводта жұмыс орнында мынандай кісілер бар. Менің пенсияма бір жыл уақыт қалды, ештеңе жоқ, күте тұр. Жоқ па сатып ал? Бізді ручкамен, газонокосилкамен, я киіммен дұрыс қамтамасыз етпейді. Басқа да майда шүйдемен бізге заставляйды. Өзі әр сменді істейтіндерге сменный болып жиналып жасаңдар ақша шығарып ортадан. Неде 5 күндікте істейтіндерге ештеңе етпейді, это же мелочи. Бізге әр мелочь ол ақша. Шындап айтқанда әр мелочь ол ақша. Біздің өйткені айлықты көтер деп сұрап жатқан адамға 100 теңге қастырашы. 100 теңге бізге ақша. Оператор болсай, маған ручка төлемейді. Енгізу керек. Бізде бірде бір документ жоқ. Біз объяснительнийдің өзін орысша жазамыз. Дұрыс. Орысшаны білетін адамға ол оңай жаза береді. А бұл жерде оқымаған адамдар да бар. Орысшаны түсінбейтін адамдар бар да. Вот олар келеді, элементарно бізде инструкциямен танысады, оқы деп бір күн отырғызып қоясың, но ода не жазылғанын түсінбейді ғой анау, кетеді. Иә. Негізі біз Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз ба, мемлекеттік тіл қазақ тілі. Сол үшін біз қазақ тілін қолдау керекпіз. Қазақ тілін қолдау керекпіз. Қазақ боп біз қолдамағанда қазақ тілін ешкім қолдамайды. Проблема сол. Қазкадраға. Одан кейін екіншісі, Керімбаевтың кезінен сондай біздің заводта қандай мықты должностьта бәрінің туысқаны ғана отырады. Мен осы заводта істейтін мамандықты мен қызыл дипломға бітіріп келемін да, жұмыс іздеп келсем мені лаборантқа қағып жібереді. Оқымаған басқа мамандықтың адамы келеді да мастер болады.
ұстай тұрсыз кімді атпай. Қалай ол деп сұрасаң, ол пәлен. Ол пәленшенің інісі, құдасы, құда баласы, аға, жеті атасына дейін осы зауытта мықты должностьта отырады. Если олар отыратын болса, бізді бұл мамандықпен не үшін оқытып жатыр? Мен мысалы Шымкенттен келіп тұрмын да, мен өз орнымда жұмыс істемеу керекпін. Мені қайда жібереді, мені қандай қара жұмысқа алады?